Қазіргі таңда сіз қандай кітап оқып жүрсіз? Дәл осы сауалға кез келген оқырман, осы аталған кітаптардың ішінде бір кітапты атауы ғажап емес. Әсіресе жас оқырмандар. Аталған қазақ тіліндегі заманауи әдебиеттер оқырманға не береді? Қандай бағытта жазылған? Ендеше бірге шолу жасап көрейік. IT маманы Данияр Жігітбектің «Лайфхактар» кітабы. Бұл кітап мотивациялық еңбектерден аударылып құрастырылған, құрғақ сөздердің, қасаң қағидалардың жиынтығы емес. Автор өзгеріске жетелейтін тиімді тәсілдерді тауып, өз өмірінде тәжірибеден өткізген, пайдасы тиіп оң нәтиже берген лайфхактарды топтастырған. Мысалы, проблеманың шешімін түсінде көру, тіс щеткасы арқылы жұмысқа тұру, икигайыңды табу, 10 минутта тіл үйрену, 5 не үшін және 5 қалай техникасы, және тағы басқа лайфхактар жазылған. Екінші болма. Бизнесте, карьерада және өмірде жеңіске жетудің қазақша жолы. Табысты кәсіпкер, ресторатор Қуаныш Шонбай бұл кітапта тұлғаны және бизнесті дамытуға қатысты ақпараттармен бөліседі. 2018 жылы жарық көрген кітап әлі күнге дейін өз оқырмандарын жоғалтпай келеді. Мысалы, кітаптан өзіңді қалай дамыту керек, 2,5 жылда 10 мейрамхана қалай ашуға болады, окоп кезеңі дегеніміз не, әлеуметтік желінің күші, қандай фильм, кітаптар оқу керек деген сұрақтарға жауап алуға болады. Күміс кітап. Саясаттанушы Бақытжан Бұқарбаевтың бұл кітапты шығарудағы мақсатын кітаптың алғашқы бетіндегі түрлі қанатты сөздерден де байқауға болады. Енді қалыптасып келе жатқан оқырмандарға кітап оқуға дағдыланудың түрлі тәсілдерін үйретеді. Өзінің кітап оқу тәжірибесімен, маңызды кітаптарды қалай іріктеп алуға болатынымен және мотивациялық кітаптарды оқуға қатысты ойларымен бөліседі. Кайдзен кітабы. Соғыста қираған Жапонияны қазіргі жоғарғы деңгейге жеткізген, Toyota компаниясын әлемге танытқан бұл кайдзен жүйесі. Оны үздіксіз дамудың құпиясы деп атайды. Автор бұл кітапта аз-аздан күн сайын деген қағидамен қандай жоба болсын, соңына дейін жеткізудің түрлі тәсілдерін көрсете білген. Қуаныш Шонбайдың 2019 жылы жарық көрген эмоцияға толы кітабы «Құпия». Оқырманды кітап оқу барысында әртүрлі сезімге бөлейді. Ашылмаған қанаттың үлкендігі білінбейді. Автор дәл осы тақырыпқа толық бір тарауды арнау арқылы оқырманға өмірдің көптеген қағидаларын түсіндіруге тырысқан. Құпияда қандай құпия бар екені әр оқырманға әртүрлі болуы мүмкін. Тұлға болам десеңіз, философия ғылымдарының докторы, тәлімгер Мұхиддин Исаұлы Абайдың кемел адам идеясымен батыс ғылымдарының тұлға төңірегіндегі зерттеулерін саралай келіп, ұлттық танымдағы тұлғалыққа жетілудің негізгі қағидаларын ұсынған. Кітапта адамның өзіне деген сенімі, сенімді қалыптастырудағы ақылдың рөлі, шешен сөйлеу, ел алдында өзін ұстай білу секілді маңызды мәселелер қамтылған. Шынар Әділованың «Тайм менеджмент» – «Уақытыңды басқар» кітабы. Адам баласының теңдессіз қазынасы – уақыт жайлы. Бұл кітапта уақытты орнымен пайдаланудың қыр-сыры көрсетіліп, заманауи тайм менеджмент ережелері оқырман назарына ұсынылады. Сондай-ақ танымал тұлғалардың уақытты жүйелеу әдістері таныстырылады. 2020 жылы жарық көрген Қуаныш Шонбай мен Мейірбек Бердібайұлының «Бизнес симфония» кітабы. Тұлғалық даму іскерлік әдебиет жанрында. Кәсіп бастауға қадам басқан кез келген оқырманның сұранысына ие болған кітап. Кітапта сенімді маркетинг, бизнестегі алғашқы қадам, сату өнері жайлы түрлі тапсырмалар, тиімді тәсілдер берілген. Жиһанкез психолог, мотиватор Динара Болат «Өмірге шексіз ғашық» кітабында тұлғалық даму жолдарын өзінің өмірі мен саяхаттарын мысалында көрсетеді. Бұл кітап адамдар, елдер мен жерлер, олардың ойы мен өмірінде қалдырған іздері, қарапайым тірліктен сұлулықты көре білу қабілетін дамыту және жеке тәжірибенің маңыздылығы жайлы. 2017 жылы жарық көрген Камшат Бекжігітованың «Ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгерт» кітабы оқырмандар арасында үлкен сұранысқа ие бола білді. Автор өзінің бастан кешкен қиындықтарын қалай жеңіп шыққанын жазған. Жоқшылықпен күресу мен жалғыздықтан арылудың ең ұтымды жолдарын ұсынған. Әнші мәдениет саласының үздігі Бағлан Әбдірайымның «Ақ пен қара» кітабы әншінің басынан өткен оқиға негізінде жазылған. Елімізде басты мәселенің бірі болған құмар ойыны тақырыбына арналған. Автор кітапта осы жолдан қалай шыққанын баяндап, жастардың бұл жағдайға түспеу үшін ақыл кеңестерімен бөліскен.
Мирас Кезебаевтың «Жылдам оқы» кітабы кез келген кітап құмар оқырмандарға арналған. Кітапты қалай 5 есе жылдам оқуға болатыны, есе сақтаудың құпиялары түсіндірілген. Жылдам оқудың 10 тәсілі, кітапты дұрыс таңдаудың жолдары, оқыған кітапты ұмытпаудың тиімді тәсілдері, жылына 100 кітап оқуды үйрену, кітап оқығанда қалай ұйықтап қалмау тақырыптары қамтылған. Және әрбір адам оқуға тиіс 100 кітаптың тізімі берілген. Жалпы қазір әлем танымдық дүниеге бет бұрып жатқандықтан, аталған кітаптардың бағыты да түрлі танымдық, жаңа дүниелерді ұғындырумен жазылған. Бұл заманауи әдебиеттерде қиялды шарықтата түсетін түрлі мотивациялық кеңестер, уақытты басқарудың тиімді тәсілдері, тұлға болып қалыптасу үшін не істеу керек, бизнес бастауда нені есте ұстау керек, жалпы кітапты не үшін, қалай және қандай кітап оқу керектігі жайлы құнды ақпараттар берілген. Құрметті оқырмандар, назарларыңызға рахмет. Сіздерді дәл осы кітаптарды оқуға кітапханамызға шақырамыз.